Қыздар, барлығына сәлем. Бүгін осында шоколадный тортты біз құрастырып үйренетін боламыз. Біз мұндағы екі тортты құрастырып қойған болатынбыз. Енді біздің соңғы тортымыз қалды. Бұл тортымыз шоколадный болады сырты да, іші де. Торттың кремне, мен крем чиз велиді, яғни қалықтың 69%-ын қолданам. Немесе осындай крем чиз бар, кукимтіка, 2-250 грамм, немесе осын алам кейден ау болмаса. Және сливки, чудское озеро 33%-ын қолданам. Қыздар, бізде 3 торттың кремі де бірдей, крем чиз, сливки және қант үшеуін бірге араластырамыз. Мұнда 300 грамм крем чиз, 300 грамм сливки және 150 грамм қант. Бірінші крем чиз бен қантты бірге араластырып аламыз, сосын екеуі бір-біріне. Крем осылай қой оланғанға дейін миксерлеп айналдырдым, енді тортқа қолданатын боламыз. Енді қыздар, менің тортымның кремі шоколадный крем болады, сол себептен мен малайзийский какаодан 3-4 қасық кремнің үстіне қосып жүремде жақсылап миксермен араластырамын. Осы кремменен торттың ішіне салып құрастыратын боламыз. Енді қыздар, торты құрастыру үшін бізге подложка қажет болады және ацетатная пленка қажет болады. Қазір осы 5 қорыжбенен біз торты құрастыратын боламыз. Әр қорыждың арасына мен 180 граммнан крем қосып құрастыратын боламын. Торты құрастырып болғаннан кейін біздің тортымыз холодильникте кемінде 4 сағат тұру қажет. Сонда кейін сыртына обтяжка жасаған кезінде де торт тегіс шығады. Енді торттың сыртын қаптауға менде мұнда 200 грамм крем, соған мен 50 грамм какао араластырып жіберемді, миксермен араластырам. Бізде сонда шоколадный болып шығады, осы кремменен сыртын қаптайтын боламыз торттың. Торттың сыртын ацетатная пленканы алып тастаймыз да, шпательдің көмегіменен біртіндеп қаптай береміз. Бірінші мен кремді мешокқа құйып алып, астынан бастап торттың сыртын осылай орап шығамын. Сосын шпательдің көмегімен сыртынан тегістей береміз. Шпательға артылып қалған кремді лопатаның көмегімен қырып алып, торттың жан жағына жағып, торттың сыртын барлығын осылай бір тегіс етіп қаптап шығамыз. Енді біз торттың сыртына құятын шоколадный потеки дайындаймыз. Ол үшін шоколад мен сливки де ерітеміз. Егер де шоколадтан 50 грамм қосатын болсаңыздар, онда сливкиден 25 грамм құясыздар. Менде мұнда 30 грамм шоколадқа 15 грамм сливкиді құйып, газда ерітіп алдым, немесе микроволновкаға да ерітсеңіздер болады. Осыны кондитерский мешокқа құйып алып, торттың шет-шетінен потектарды ағызамын.
енді қыздар, біздің шоколадымыз қатты сұйық болмауы қажет, және қатты қою болмауы қажет. Егер де сұйық болып бара жатса, онда кішкене шоколад қосып жібересіз, ал егер де қатты қою болып бара дайындап қойған шоколадтан парустарды торттың бетіне қойып әрледім. Сіздерде кез келген өзіңіздің фантазияңызбен әрлесеңіздер болады. Егер де осындай шоколадпен жасалынған парустардың жасалу жолын көргіңіз келсе, онда мен инстапарақшамда соны салып қойғам, сол жерден қарай аласыздар.